Елімізде мемлекеттік сатып алудың тәртібі мен талабы түбегейлі өзгертіледі. Осы арқылы біз жемқорлықты жойып, бюрократия барьерлерін алып тастай аламыз ба? Үкімет алдағы уақытта түйені түгімен, биені бүгімен жұтатын алпауыт монополистермен қалай күреспек? Мемлекеттік сатып алудағы сан түрлі сауалдарды бүгін ашық алаңда жауабын іздеп көрсек. Ассаламу алейкум. Кез келген жұмыссыз адамнан не істеп жүрсің десе, тендер ғой, сол тендермен айналысып жүрмін дейді. Былай қарасаңыздар, енді расымен де қолынан кәсіп келе алатын, мемлекеттік сатып алудың тәртібін білетін адамдарға бұл тендер, мемлекеттік сатып алу үлкен мүмкіндік өзін ұйымдастыруға. Енді қымбат спикерлер, әсіресе бұл квазимемлекеттік секторда Самұрық-Қазына әл-ауқаттық қорына қатысты, мемлекеттік сатып алуға қатысты сұрақтар өте көп. Жаңадан заң жобасы парламент қабырғасында мақұлданды, сенатқа жөнелтілді. Сенат қарап, президент қол қойғаны қалып отыр. Сондықтан бұл заңға қатысты сұрақ өте көп, барынша талдап талқыласақ. Студия қонақтары парламент мәжілісінің депутаты Мұқаш Ескендіров, Қаржы министрлігі сатып алу әдіснамасы басқармасының басшысы Мейрамбек Таңжарықов, экономист Мақсат Халық. Мәкең бізге Алматыдан келіп отыр, рахмет айтамыз. Әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігі мониторинг және талдау департаментінің басшысы Ербол Сардарбеков. 2016 мен 2021 жылдар аралығында мемлекеттік сатып алу туралы заңы 70%-ке өзгертілген екен. Одан беріде жыл сайын әйту өзгертілер мен түзетулер енгізіліп отырады. Ол дұрыс та шығар енді мемлекеттік сатып алу туралы заң болғаннан кейін. Өздеріңіз білесіздер, жылдан бері Қаржы министрлігі жаңа заң жобасын әзірледі. Мемлекет басшысы да осыған қайта-қайта тоқталды, қайта-қайта қадап-қадап тапсырмалар берді. Қымбат спикерлер, бұл өте ауқымды заң, әр саланы қамтиды біздегі мемлекеттегі. Сондықтан бұның барлығын бірдей толығымен бір сағатта жеткізу өте қиын болады. Негізгі дегендерге тоқталсақ. Алдымен құрылыс. Мысалға, бір облыста деп айтайықшы, бір облыста құрылыс компаниясы бір мектептің тендерін ұтып алды делік. Немесе жолдың тендерін ұтып алды, мысалға, құрылыс компаниясы. Бірақ ол бірден ұтып ала алмайды. Бұл заңда белгілі бір шектеулер бар. Ең біріншісі, сіздің, яғни сіздің құрылыс компанияңыздың сол аймақта белгілі бір базаңыз болуы керек, материалдық базаңыз болуы керек, қызметкерлеріңіз болуы керек. Солай емес пе, не үшін қажет болды бұндай өзгерту? Осыдан бастайықшы. Енді шын айтқан кезде бұл өте маңызды заң бұл деп отырмыз ғой барлығымызда. Енді өкінішке орай бір жағынан мынау біздің кәсіпкерлеріміз негізгі табыс көзі осы мемлекеттік сатып алу заңының төңірегінде болып отыр ғой. Жаңағы құрылыс бар, жұмыс бар, қызмет бар. Енді бір жылда мен сізге айтайын, сомасында мысалға осы мемлекеттік заң айналасында 6-9 триллион теңгенің қаражаты. Вот жаңағы ауруханамыз бар, мектебіміз бар, жолдарымыз бар, барлығы сол шамада сумма бар. Және мынау квазимемлекеттік органдардың бұлардың жаңағы ақша айналымы 2 триллион теңге. Соның барлығы сол 9 триллион теңгенің көлемінде ғой. Сондықтан бұл бір жағынан былай қарайтаныңыз үлкен қаржы сияқты, а бірақ енді мынау экономикамызға қарайтын болсақ, бұл енді қаржы көпте емес деп айтуға болады, салыстырмалы түрде айтатын болсақ. Енді бұл мемлекеттік сатып алу заңы, мынау мемлекет басшысы қойған үш маңызды заңның біреуі. Бұл жаңағы салық кодексі бар, бюджет кодексі бар, және осы мемлекеттік сатып алу. Осы соңғы 7 айда осы мәжілісте қарап, кеше екінші оқылымда мәжілісі... Ұзақ қаралған заңның бірі. Иә, соның ең бірінші шыққаны жаңа мемлекет басшысының берген тапсырмасы. Оны көптеген жылдың басында кеңейтілген үкімет отырысында да ол нақтылап өзінің жаңағы тапсырмаларын берді. Ал енді әрине бұған 98 депутаттың 26 депутаты қатысты. Енді жаңағы сіз айтып отырған құрылысшам қазіргі жаңа заң төңірегінде айта берейін де. Мынау енді құрылыс саласын қарайтын болсақ, негізінде былтырғы жылдың жазынан бастап мынау электрондық орталық бар Қаржы министрлігінің, ол жерде жаңағы автоматтық түрде, электрондық түрде адамның қатысуынсыз жаңа рейтинг балльная система дейді, сол мен жаңағы конкурсқа қатысатын кәсіпкерлерді, кәсіпорындарды солар анықтайды, адамның қатысын. Ол жерге жаңағы өзіңіз айтқандай бірінші ол жерде кәсіпкерлеріміздің материалдық техникалық жаңа жабдықтары болу керек, ресурстары болу керек. Оның жаңағы қаржы финансы устойчивость дейді ғой орысша, сол болу керек. Салық жағынан қарызы болмау керек, жалақы жағынан қарызы болмау керек. Және де ол жерде
егер де ол тағы сол жерде жергілікті компания болатын болса, оған тағы да бір қосымша бал қосылады. Сондықтан негізінде жаңағы өзіңіз айтып атқанда басқа өңірлерден келіп, тек қана қағаз жүзінде жаңа тендерларды ұтып алатын да қазір шектеу қойылып жатыр. И жаңағыдай баяғыдай анау сіз 20-30-40 тендер ұтып алатындай қазір жағдайдың бәрі шектелді. Себебі егер сіз бір тендерді ұтатын боласыңыз, екінші тендерге барған кезіңізде сізден уже 0.1 бүтін жаңа балыңызды алып тастайды. Екі тендер алатын болсаңыз 0.2 бал алып тастайды. Сол сияқты жаңағы ондай шектеулер қойылды. Бұл қаншалықты әсер етеді компанияға мысалға? 0.2 бал болсын, 0.5 бал болсын, қанша бал алып тастаса да, ол бәрін қатса береді. Ол өте жаңағы бұл балдардың көлемі жаңа сайтқанда өте бұл ауқымды, ол жаңағы әсерін тигізеді, үлкен әсерін тигізеді. Сондықтан бұл жерде біз енді мынау яғни баға емес, балдық жүйемен есептейміз ғой, рейтинг балдық системасы бар, иә. Қосып кетсем бола ма? Иә. Именно осы жаңа рейтинг балдық система туралы мен өзім анализ талдау жасаған. 21-ші жылы рейтинг балдық система деген ол болған жоқ. Жалпы мен алатын болсақ, мен бір 10 шақты фирмаға талдау жасағам да, сол кезден жаңағы 21-ден 23-ші жылға дейін арасында қаншалықты оның несі доходы өсті дейік, табысы өсті дейік. Сол кезде былай болды. 21-ші жылы мысалы бір фирма алатын болсақ, Павлодардағы ол 5-10 миллиард табатын болса, а 23-ші жылы рейтингтік система өнгеннен кейін ол 70 миллиардқа дейін көтерді доходын. Бұл рейтинг балл системаның жаңағы налог төлеуге жақсы, жаңағы үкіметке қаражат түседі, өйткені ол жаңағы ол келесі конкурсты ұтып алу үшін ол налог төлеуге бір мүдделі болады, бір қызығы болады, тезірек налог төлеп. Ал екінші жағынан ол басқа шағын кәсіпкерлерге зиян етеді, себебі олар бүкіл тендерді алып алады да, генподрядчик болып алады да, қалған бәрін жаңағы субподрядчиктерге таратады. Сонда айта кететін кезде түбі сол жергілікті жаңағы кіші кәсіпкерлер жұмыс істейтін болады. А бірақ үлкен жаңағы тендерларды жаңағы үлкен компаниялар алып алады. Жаңағы құрылыс компанияларын алайықшы мысалға, біз айтып отырмыз ғой, Атырау облысы деп алайық, немесе жаңағы Шығыс Қазақстан облысы мысалға, ол жақта жаңағындай алпауыт компаниялар жоқ. А біз мына жерде ең негізгі кезекте оның базасы болу керек, материалдық техникалық базасы болу керек деп отырмыз. Мен бағдарламаның басында айттым, біз үкімет алдағы уақытта монополистермен қалай күреседі деген сұрақтан бастап отырмыз. Біз яғни жергілікті монополистердің күшеюіне жол алып келмей ма? Әрине ол алып келуі мүмкін. Егер де дәл осындай бір облыста 3-1-дей 4-5 компания жоқ қой, құрылыс компаниясы алпауыт. Сол сондықтан негізі да, кешірім өтінем. Сондықтан жаңағы бір объемді берген кезде бір фирмаға оған бір өзінің бір договорды істеп болғаннан кейін беру керек, шарттарды істеп болғаннан кейін. Мысалы, мынау бір компания 194 объем алған бір жылда, 194 шарт алғанда түбі қазір ол қара тізімге кіріп кетті қазір, үлгірмей істей алмай, жұта алмайтын жұтқысы келген ғой. Енді тамағынан өтпей қалды былай айтқанда. Енді сондай болмас үшін мысалы ол бүкіл объемды ұстады да, өзіне қатырып ұстап алды, ешкімге бермейді, өзі істемейді. Соның әсерінен мысалы жаңағы жергілікті кәсіпкерлер әрине зиян етеді оларға. Шағын кәсіпкерлерге. Енді жаңа әріптесіміз айтып отқан барлығы, бұның барлығы ескі заң төңірегінде болған. Ал екі әзіма жаңа заң төңірегінде енді Алла қаласа 1 қаңтардан 25 жылдан бастап күшіне енеді ғой. Менің ойымша осы кемшіліктердің барлығын қазір еске алып отырмыз. Ол жерде жаңағы тек қана ол тендерлі ұтып алған емес, басқа да олар үлкен компаниялармен қосылып, олардың жаңағы салық базасын алып келіп, тендер ұтып алған компаниялар да болды. Қазір оның барлығы мына жаңа заң төңірегінде оларға шектеу қойылған. Сондықтан олардың енді бізде жаңағы жұмыс тобында 26 депутат болдық қой, енді барлық саладан келген депутаттар, оның ішінде құрылысшыларымыз да бар, мен өндірістен келген экономистеріміз бар, заң қызметкерлері бар, барлығымыз барлық жағынан қарап осының барлығына шектеу қойылды. И одан кейін жаңағы субподряд дейді ғой, енді орысша айтқан кезде барлығына мердігер, иә, мердігерлерге беру, оған да шектеу қойылды. Енді қазір баяғыда 50% ғана заң бойынша беретін болса, қазір 30%-дан артық беруге болмайды. Біз қазір келеміз оған, қосалқы мердігерлерге қатысты. Мейрамбек мырза, рұқсат берсеңіз, бізге телефон шалған көрерменіміз бар екен, дәл осы тақырыпқа сұрақ қоямын дейді, тыңдап алсақ. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Өзіңізді таныстырыңыз. Өзіңізді таныстырып сұрағыңызды. Аты жөнім Сұлтан Ғашкер, Астана қаласы құрылыс саласының кәсіпкерімін. Менде бірінші сұрақ мынау, жаңағы депутат мырза айтып жатыр, материалдық техникалық базасы мықты болу керек приоритет ретінде дейді.
Ол қазір материалдық техникалық базаның мықты болуы нақты бір жақты олигархтардың қаржылық мүддесін қорғау мақсатында қабылданып отырған олигархтардың лоббиі бұл. Бір жақты кесіп айту керек. Нақты ешқандай күмән жоқ мына жерде. Мына материалдық техникалық базаның мына жерде мүлде қатысы жоқ. Нарықта қалай жұмыс жасалады? Нарықта жаңағы құрылысының кәсіби біліктілігін негізге алып, құрылысының нақты құрылыс кәсіпкерінің құрылыс компаниясының емес, шатастырмаңыздар, құрылысшының нақты кәсіби біліктілігін негізге алып тапсырыс береді. Тапсырыстар берген кезде аванспен қамтамасыз етеді 30%. Содан кейін 30%-ға жұмыс жүргізіп, сол жұмыс жүргізгеніне қарап, кейесі жаңағы жұмыстарды беру-бермеу жағын жаңағы жеке меншік құрылыс саласында солай шешіледі. Нақты мемлекеттік сатып алу туралы заңда осылай шешілуі керек, міндетті. Екінші мәселе, шағын және орта бизнес өкілдері жаңағы бұл мемлекеттік сатып алу туралы заң арқылы тапсырыс алу мүмкіндігі заң арқылы мүлде жойылып кетті, толықтай жойылып кетті. Заң арқылы, яғни шағын және орта бизнес дамуына тыйым салынды депутаттар тарапынан, жаңағы атамекен тарапынан. Бұларда ірі кәсіпкерлердің жасап отырған лоббиі. Мынау аванс мәселесінде мемлекеттік сатып алу туралы заңның 5-ші бабында 30% жаңағы аванс беріледі, тек қана 20 мың емес 69 миллион теңгеден жоғары суммадағы сатып алуларға ғана. Одан төменгі суммада көбінде ремонт, ана мектептің, рахмет Сейітхан мырза, ремонттарында жұмыс жасайтындар осылар. Сосын қазір мемлекеттік сатып алу туралы заң бойынша қоссаңыздаршы байланысты. Содан кейін барып қана бірінші транш беріледі. Демек қалтаңда сіздің 300-400 миллион теңгеңіз болу керек. Одан аз қаржыңыз болса қазір мемлекеттік салаға сіз кіре алмайсыз. Бұл да олигархтардың жасап отырған. Сұрақ түсінікті болды ғой. Жақсы, сіз араластырып жібердіңіз сұрақтарыңызды. Бірақ жаңа бірінші сұраққа келетін болсақ, кешірім сұраймын. Бізде Атырауда болатын тендерге, немесе анау Ақтөбедегі тендерге, мынау Алматы облысының адамы қатысады да, жол салып алды, ұтып алады. Материалдық техникалық базаға қатысты жауап берейікші. Мектеп салуды ұтып алады мысалға. Қолында не күрегі жоқ ананың? Енді осындай проблемалар қайта-қайта қайталана бергеннен кейін мемлекет не істеу керек, Мейрамбек мырза? Осы екі сұраққа қатар жауап беріңізші. Әрине, жалпы бұл жаңа заңның негізгі мақсаттарының бірі ол құрылыс нарығын монополиядан арылту. Өзіңіз атап өткендей. Енді біз монополиядан қалай арылтамыз? Бүгінгі таңда өзіңіз атап өткендей мынандай жағдайлар көптеген орын алып жатты. Белгілі өнім берушілер бір тендерді алады, қолында бір мөрі бар. Бір облыстан екінші облысқа барып, сол жердің адамдарын жалдап, сол жұмысты жасатып жатады. Енді осындай жағдайдың алдын алу үшін жаңа заңның шеңберінде өнім берушілер үшін мынандай біліктілік талабы орнатылып отыр. Белгілі әкімшілік аумақта өнім берушінің нақты еңбек және материалдық ресурстар болу керек. Яғни нақты деген сөз болған жоқ. Просто материалдық техникалық ресурстар болу керек. Мейрамбек мырза, анықтап алайықшы. Мысалға Алматы облысында бір ауданның, Еңбекшіқазақ ауданы деген, Көктөбе ауылының мектебін салатын болды бір компания ұтып алды. Оның Алматы облысында материалдық техникалық базасы болу керек па, жоқ әлде сол ауданда болу керек пе? Біріншіден Алматы облысында материалдық және адами ресурстар болу керек. Сонымен қатар оларға ол ресурстардан басқа шартты жеңілдік беріледі, бір балдан тұратын. Яғни белгілі бір облыстың өнім берушілері үшін сол облыстың төңірегінде тендерді жеңу мүмкіндігі жоғарылап отыр. Демек жергілікті компанияларға басымдық беріледі. Міндетті түрде. Бұрында мысалға білесіздер, кім төмен баға береді, соған басымдық берілетін. Қазір олай болмайды ғой алда заңда. Бүгінгі таңда айтуға болады, олай емес. Бағалық емес критерийлер енгізіліп отыр біршама. Бір сұрақ, ол техникалық ресурстар өзінікі болу керек па? Немесе оны арендаға алып көрсетіп салуға бола ма? Міндетті түрде өзінікі болу керек. Өзінікі болу керек, фирманың, иә? Иә, техникалық база дегенге қатысты тағы бір сұрақ, енді түсініксіздеу болып тұр. Заңда көрсетілді ғой, жерде техникалық базаға не жатады? Материалдық техникалық базаға трактор ма, көлік па, жұмысшыларды айттық, адами ресурстар, ол қызметкерлер деп. Әдейі мамандандырылған техникалар ғой. Жаңағы егер құрылыс сапасында болса, өзінің жаңағы тракторлары болу керек, бульдозерлері болу керек, жаңағы крандары болу керек, жаңағы өзінің мамандары болу керек. Сол ғой айтып жатқан. Мақсат мырза, осы дәл осы өзгерістерге қатысты ой пікіріңіз. Бұл өзгерістерді бір қарап шықтым. Бұл жерде бір көзге түсіп тұрған нәрсе, жаңа рейтингтік балдық жүйе бойынша конкурс жариялаймыз деген, соған сүйенеміз деген. Әрине ол дұрыс, бір жағынан қарасаңыз. Енді екінші жағы бар, бізде практикада сол жердегі рейтингі жақсы тауарларды сатып алу үрдісі де бар да. Сатып ала салады да кіре салады мысалға.
ондай процестер осы жерде қаралған ба деген сұрақ бар да. Одан кейін тағы бір маңызды мәселе, мысалға гарантия мәселесі қаралды ма? Мысалға гарантия дейді, айтамыз көбінесе гарантия бір жылға ғана беріледі ары еткен кезде. Ал қаншама үрдістер бар, мысалға ол жерде жауапкершілік болмайды да, мысалға тапсырыс алып отырған. Әйтеуір бір жылға шыдап берсе болды, сосын ар жағын көре жатамыз деген мәселе. Маған енді өзім көңілімнен шығып отырған бұл жердегі мәселе, қарап отырсам, құрылыс мәселесіне келгенде уақытты екі айдан бір айға қарай қысқарту мәселесі. Ол өте керек, өйткені ол мынау жылжымайтын мүліктердің бағаларының төмендеуіне де ықпал етеді белгілі дәрежеде. Өйткені неғұрлым құрылыс созылған сайын, әрбір шаршы метрінде бағасы қымбаттай береді. Сондықтан да ол жердегі үрдістерді барынша қысқартып отырғанын, ол жағын құп көріп отырмын. Жаңа сұрақтар болса, соған ойларыңызды айтып кетсеңіздер. Мейрамбек мырза. Өте орынды айтып отыр, Мақсат мырза. Жалпы рейтингтік балдық жүйенің негізгі мақсаты ол мына адами фактордан арылту болып табылады. Сонымен қатар конкурстық рәсімдерді толығымен автоматтандырып, жеңімпазды веб-портал анықтайды ол жерде. Ал енді жаңағыдай жекелеген өнім берушілердің белгілі бір компанияларды сатып алуына қатысты мәселе, ол бүгінгі таңда мына мемлекеттік сатып алу қағидалары шеңберінде міндетті түрде шешілетін болады заң жобасын жүзеге асыру барысында. Сол себепті бұл жерде ешқандай мәселе, проблема жоқ. Жарайды. Адами факторды азайтуға көзделіп отыр деп отырсыз ғой. Мысалға 2020-2022 жылдары Қазавтожол компаниясы техникалық қадағалау қызметтерін сатып алу бойынша 99 конкурс өткізген. Оның жартысына жуығы мысалға атауы әртүрлі, бірақ иесі бір. Төрт компания жеңіп алған. Оны білетін шығарсыз, мемлекет басшысының өзі айтқан. Енді осындай тәуекелдерден қаншалықты қорғалған? Былай қарасаңыз, жаңағы компанияларға тексеру жүргізе алмайсыз, өйткені құжатының барлығы түгел. Бәрі тап-таза. Бірақ ар жағында бір адам отыр. Біз енді шын айтқанда бір топ депутаттар бар, бір күн болып осы қаржы министрлігінің электронды орталығында болдық. Ол жерге барып, көріп, қалай жұмыс істеп жатқанын бәрі өз көзімізбен көрдік. Шын айтып отырғанда, бәріміздің көңілімізден шықты. Бүгінгі істелініп жатқан тірліктер, бүгін ол жоқ, нақты осындай тәуекелдерден сол сұраққа жауап беріңіздерші. Тәуекелдерден қалай қорғалған мысалға? Бір компания төрт түрлі тендерді ұтып алады, 99 мысалға конкурсты. Қазір жаңа заңның көлемінде ол мүмкін емес. 99 жыл ұтып алуға қалай сақтандырылған? Егер де ол жаңа мен сізге айттым ғой, әр екінші жаңағы тендерді ұтып алғансаңыз сізден 0,1 балл снимать етіледі. Иә, сондықтан сіз уже қалған кәсіпкерлермен сіздің бәсекеңіз төмендейді. Сіз бәсекелесе алмайсыз уже олардың жағы. Сондықтан оның барлығы жаңағы жерде барлығы анықталған, оның барлығы мынау іс жүзінде жұмыс істеп жатыр оның барлығы. Ербол, жаңа рейтингтік балл система жаңа айтып отырып қой, техникалық жағынан мысалы кейбір тапсырыс берушілер жаңағы біліктілік тарапынан мысалы жаңағы квалификационный требование дейді, оны асыра көрсету мүмкін да. Ол білет, мысалы, жаңа облыста ондай өнім беруші жоқ. Бірақ там көп деген техника сұрайды, немесе басқа талаптар қояды, асыра көрсетеді бүкіл несін. Өйткені, мүмкін ол өзінің бір адамына дайындау мүмкін солай. Үлкен бір компанияға соның интересін жаңа лоббировать етіп. Сонда мысалы, қазіргі заңда ол қалай қорғану мәселелері қарастырылған ба, мен соны қатты түсінбедім. Сіздің сұрағыңызды бойынша айтып өтейін. Жаңа заңның тағы да бір ерекшелігі, ендігәрі бұрын соңында сыбайлас жемқорлық баптары бойынша істі болған адамдар мемлекеттік сатып алу рәсімдеріне мүлдем қатыса алмайды. Адамдар, компания емес. Ол адамдар. Сонымен қатар ол адамдар компанияның басшысы болған жағдайда. Өте жақсы ғой. Қатыса алмайды. Иә, бірақ ол өте сирек жағдай, өйткені ешқандай адам оны біле тұра өзіне компания жазбайды өзін. Сонымен қатар мына қара тілім деп отырмыз ғой. Қара тілімге енген өнім берушілермен қатар олардың мына аффилированный дейтін термин бар, үлестес тұлғалар. Олардың үлестес тұлғалардың аясы мына парламент мәжіліс шеңберінде кеңейтіліп отыр. Яғни мемлекеттік сатып алуға қатысты шектеулердің аясы бүгінгі таңда кеңейтіліп, мемлекеттік сатып алуға жаңағыдай сапалы тауарлар, жұмыстар мен қызметтер әкеле алатын өнім берушілерді қалдыруға бағытталған шаралар қабылданып жатыр бүгінгі таңда. Бұл мәжіліс шеңберінде заң жобасының пысықтау шеңберінде осындай нормалар қабылданды. Қанағат жауап алдыңыз ба? Иә, бірақ әрине қосып кетерлік бар, өйткені заң жаңа болғандықтан ол әлі толық ықтималдығы практикада көру керек, өйткені ол әлі шығады, талай қателіктер шығады, өйткені ешқандай заңды бір қабылдап оны идеально қылып істеуге болмайды. Ол мүмкін емес. Но бірақ қазіргі таңда мысалы көріп тұрған қазіргі практикада проблема қандай бар? Біріншіден ол бағаны асыра көрсету, бірінші мәселе, егер сол мәселе шешілсе онда тамаша деуге болады. Екінші жаңағы
біліктілік жағынан асырып көрсетіп, жаңа техникалық құралдарды көп көрсетіп, әдей жоқ компаниялар іздейді, өзінің жергілікті жердегі жоқ компаниялар іздейді, басқа компаниялар арқылы. Сосын, үшінші мәселе ол жауапкершілік. Мысалы, қазір заң қабылданады, айтып отырық, жаңа 30% береді деген, сол субподрядқа, қосалқы мердігерлерге. А егер де оны бұзған жағдайда не, мысалы? Жарайды, ол орындамады, ол заңды бұзды деген. Жауапкершілік, қазіргі таңда мен білетін бойынша, жауапкершілік көп болса бір әкімшілік те емес, даже қылмыстық та емес, жай анау дисциплинарный дейді ғой, сондай. Тәртіптік. Егер де тәртіптік жауапкершілік. Егер де мысалы жерде 5-6 миллиардтың мысалы тендері тұрса, тәртіптік жауапкершілікке жарайды, тәртіптік жауапкершілікке түсе салайын, бірақ мен оған бере салайын десе, онда былай қарасаңыз салыстырмалы түрде бұл... Яғни заңды бұзған жағдайда не болады деген мәселе ғой, қандай жауапкершілік қарастырылады? Тәуекелдік көп жаңағы, ол дұрыс шешім қабылдамауға. Егер де жазасы оған тең келмесе. Бізде үзілістің уақыты келген екен, Мейрамбек Мырза. Дәл осы сұраққа үзілістен кейін жауап берейік, одан бөлек мен құрылыс тақырыбын аяқтай отырып, біз ең тағы бір мәселе, осы заң жобасында біз отандық тауар өндірушілерге басымдық беріп отырмыз. Бұл да өте өзекті проблема, үзілістен кейін талқылаймыз. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, мемлекеттік сатып алу туралы заң жобасы парламент қабырғасында екінші оқылымда мақұлданды, сенатқа жөнелтілді, президенттің қол қойғаннан кейін қаңтар айынан бастап 2025-ге күшіне енеді бұл заң. Расын айту керек, өте түбегейлі өзгерістер бар деп айтсақ болады. Жаңа заң жобасы, яғни мемлекеттік сатып алудағы ойын ережесі өзгерген. Жаңағы заң жобасында қосалқы мердігерлердің үлесі 50%-дан 30%-ке төмендетіліп отыр ғой бұл жерде. Бірақ енді ол заңды бұзғанса, тек қана бұл жерде қосалқы мердігерлер емес, жалпы бұзған жағдайда қандай жауапкершіліктер қарастырылған? Енді тапсырыс берушілер үшін заң бұзған жағдайда әкімшілік жауапкершілік көзделген, яғни әкімшілік кодексінің 207-ші бабы бар. Өнім берушілер үшін, егер де қосалқы өнім беруші тапсырыс берушімен келісілмеген жағдайда, тапсырыс беруші келісімшартты бұзу құқығы бар. Сонымен қатар жаңа өзіңіз атап өттіңіз, 50-ден 30-ға дейін төмендеттік қой қосалқы мердігердің мөлшерін. Егер де қосалқы мердігер одан көп мөлшердегі жұмысты алған жағдайда, тапсырыс беруші ол жағдайда да келісімшартты бұзу құқығы бар. Бұдан бөлек өзінің шарттық міндеттемелерін соттан сотқа созылып, тағы да сол салынатын мектебіміз, салынатын ауруханамыз ұзаққа кетіп қалмай ма? Жылдан жылға? Ол да қарастырылған. Егер де ескі заң түбірегінде қарайтын болсаңыз, егер жаңағы конкурстық комиссия өткеннен кейін, егер оны бір жаға жаңағы біреуге ұнамаса, шағымдану рәсімдері өте ұзаққа созылатын. Олар жаңағы тапсырыс беруші өз қарайды, оның кейін жаңағы мынау ішкі жаңағы мемлекеттік аудит олар қалайды, оның кейін Астанаға келеді, министрлікке жаңағы комиссиясы бар. 2 ай, 4 ай, 5 ай, 6 айға кетіп қалатын. А қазір оның барлығы жоқ. Қазір жауапкершіліктің барлығын ұйымдастырушыға беріп отырмыз. Рахмет. Хабарласқан көрерменіңіз бар екен, байланыстасыз. Ассалаумағалейкум. Тыңдап тұрмыз. Өзіңізді таныстырып өтіңіз. Алейкум ассалам. Менің атым Асхат Мұхит болады, Қытайдан келген пенсионермін. Мен мына сіздердің мені көріп қуанып отырмын да. Менің айтайын дегенім не, бауырым? Тендер деген не? Тендер деген мемлекеттің құнды қағазынан жасалатын жұмыс барысы. Сондықтан тендерді әрбір акиматтың, облыстың, аудандардың мамандары жасаған кезде оның қанша сома болатынын құпия болу керек. Оған қатысушы компаниялар сол тендерге қарай өздерінің маманын тағы да оған проект жасап, соған деңгейлес проект жасау керек. Бұл кезде бұл жұмыс өте сапалы болады. Бірінші мәселе. Екіншісі не? Екінші, осы тендерді ұтып алған компанияны... Рахмет, рахмет аға. Заң жобасы қабылданып қойды, заң жобасы мақұлданып қойды. Енді бұл ұсыныстарды болашақта бірер жылдан кейін енгізуге болатын шығар. Әрі қарай жалғастырайық. Мемлекеттік сатып алу туралы заң жобасында ең негізгі тағы бір ерекшелік, бұнда отандық тауар өндірушілерге басымдық берілмек, яғни мысалға бір көзден сатып алуға. Бір көзден сатып алу. Бұл жерде енді осы жер толғандырады. Мен сіздерге тарқатып айтсам, бір көзден алу тәсілімен мемлекеттік сатып алуды жүзеге асырудың негізі ретінде отандық тауар өндірушілермен жасалған офтейк келісімшарттарды анықтау ұсынылды. Қалайша, неге бір көзден сатып алу? Жалпы мына отандық тауар өндірушілерді қолдау ол мемлекеттік сатып алуды жүзеге асыру қағидаттарының бірі болып табылады. Осы ретте бүгінгі таңда атқарылған жұмыстар туралы шағын атап өтейін. Отандық тауар өндірушілерді қолдау үшін қандай шаралар қолданып жатыр? Бүгінгі таңда отандық өнім берушілер келісімшарт жасағаннан кейін 30 күннің ішінде өздеріне тиесілі алдын ала төлем, яғни 30% мөлшерде оларға алдын ала төлем шоттарына жолданады. Яғни отандық өнім берушілер келісімшарт жасағаннан кейін
отыз пайыз мөлшерде ақша алады. Сонымен қатар отандық өнім берушілер үшін айыппұл мөлшері төмендеп отыр. 10%-дан 3%-ға дейін. Одан бөлек отандық өнім берушілер мына кепілдендірілген сома бар, келісімшартты уақытылы және сапалы орындаймын дейтін. Сол соманы төлеуден босатылып отыр. Ал енді жаңа заңның шеңберінде бұл жұмыс жалғасып жатыр. Қалайша? Бүгінгі таңда жаңа заңда мына қаржы министрлігі бекіткен тауарлар, жұмыстар мен қызметтерге тек қана отандық өнім берушілер қолданады дейтін норма бар. Бұдан бөлек өзіңіз атап өткенде бір гүлден алу тәсілдерінің негіздемелерінің қатарына офтейк келісімшарттар жасау мүмкіндігі көзделіп отыр. Яғни отандық өнім берушілермен ешқандай конкурс, тендер өткізбей, бірден конкурс жасау мүмкіндігі бар. Вот бір сұрақ, енді жерде тағы байлайып кетейік. Бұл жерде офтейк контракт кезінде отандық товар өндірушілердің жаңа тізімі болады. Жергілікті товар өндірушілер. Yeah, бұл мысалға біздің мынау өндіріс министрлігі дайындалады. Кім дайындайды оны? Біздің өкілетті министрлік, біз өндіріс министрлігі, құрылыс министрлігі, олар Қазақстандағы товар өндірушілердің тізімін жасайды. Ұсынысты кім беру керек? Неге ол тізім болу керек? Ол тізімді олар жасайды. Жоқ, түсіндім ғой. Иә. Yeah. Бірақ енді кешірім сұраймын, мысалға аудандарда, ауылдарда отырған адамдар ертең ол тізімді өздері жасайды деп отырсыз, мысалға жаңағы министрлікті. Жоқ, министрлікті уже жаңағы барлық жаңағы конкурс өтіп жатқанда бұл жаңағы министрліктің жаңағы порталында тұрады, тізімі тұрады. Әр бір өнім туралы мысал айтайықшы мына жерде. Бір өнім, мысалға мына компания деген сияқты бір. Қалай? Мысалға бізде ең үлкен проблема. Өздеріңіз білесіздер, премьер-министрдің өзі айтқан, мәселен ки отандық өнім деп алады да, теледидарды алып шығады. Қытайдан алып келеді. Жазуын өзгертеді. Ал атауы деген сияқты алып келеді, тағы компьютердегі мектептерге ұсынып жатыр. Бірақ оның базасы жоқ, материалдық техникалық базасы Қазақстанда жоқ. Оны білесіздер. Алдын алу үшін өндіріс министрлігі ол тізімді бекіту керек. Яғни өнім берушілер, өндірушілер өндіріс министрлігі арқылы бекіткен тәртіпте сол тізбеге еніп, алдағы уақытта мемлекеттік сатып алу шеңберінде бір гүлден алу арқылы шарт жасау мүмкіндігі туындайды олар үшін. Сіз осындай жаңағы заңдар қабылданған кезде ол анау біздің экономикаға зиян тимей ма деп ойлайсыз ба негізі? Өйткені отандық мысалы бизнес жаңағы бір көзден ақша тапқан арқылы ешқандай қызығушылығы болмайды ғой дамуға. Бәсекелестік. Өйткені бәсекелестікке қатыспайды біріншіден. Ешқандай жаңарту жасамау да мүмкін, оны кім тексереді, оны білмейтін ешкім. Енді тв түсіндік сұрау сұрады. Бір көзін сатып алу, оның барлығы жаңағы бір көзін сатып алу, ол жаңағы орысша айтқанда массовый характер болмайды ол жерде. Егерде енді өткен заң бойынша егер бір компания тендерге қатысатын болса, ол кезде тендер өткізілмей қайттан ұйымдастыру керек болатын. А қазір егер жаңағы конкурсқа бір компания қатысатын болса, онда тендер өтті деген бар. Нақты салада ғана. Иә, иә. Ал одан кейін жаңағы әрине барлық жерде бәсекелестік бар. Ол бір жерден мысалға бір көзден сатып алған кезде, мысалға товарды 100 ақ айлық есеппен бойынша сатып алады. Одан артық бір көзден сатып ала алмайсыз ба товар. А жұмыс пен қызметті 500 айлық көрсеткіштен одан артықсыз сатып ала алмайсыз. А шектеу бар ғой. Иә, шектеу бар ол жерде. И одан кейін бізде жаңағы мынау ауылдық жердегі әкімдерге көмек ретінде көптеген сұрақ көтерілді ғой, иә. Олар жаңағы қыстың кезінде қар тазалауға тендер өткізе алмайды, соның арқасында жолдарымыз тазаланбайды, қардың астында қалды дейді. Қазір біз бір көзден сатып алу ауылдық әкімдерге 4000 айлық көрсеткішке дейін бір көзден сатып алуға рұқсат беріп отырмыз. 15 миллион. Ол 15 миллион теңге. Мысалға менің ойымша ауылдық әкімдерге бұл үлкен көмек, олар жаңағы қиналмай жаңағы өзінің сол қаржыны жұмсауға. Жолын тазалайды дейсіз ғой. Иә. Тұзын себет. Көшесін тазалайды деген сияқты. Сол қаржыға. Енді ауылдық жер не керек? Ол жерде тәртіп керек, тазалық керек, қаржы жинау керек. Иә. Протекционизм ғой негізі. Айналып келгенде. Негізінен ауылдық әкімдерге көмек енді. Бірақ енді мынандай мәселе туындайды. Мына өткенде ғана Еуразиялық экономикалық одақтың саммитінде Лукашенко мырза, естеріңізде шығар, жалпы протекционизм деңгейін төмендетіп, мемлекеттік сатып алуды одақтас мемлекеттердегі, Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер арасындағы мемлекеттік сатып алуды бір біріне қол жетімді қылу керек деген мәселені көтерген естіген шығарсыздар, Мақсат мырза. Иә. Осы протекционизмге қатысты айтайыншы. Ол бұл керек. Ал біз енді қорғайық деп отырмыз отанды ғой. Керек ол протекционизм бізге қазір керек елімізге. Ол неге десеңіз, өйткені бұрында әлем былай ойлайтын, дүниежүзілік сауда ұйымына кірейікші, нарықтың бәрін ашайық, бәрі еркін болсын деген. Сондай, бірақ қазіргі соңғы уақыттарда, соңғы бір 5 жылдықта ол өзгерді. Қазір әр мемлекет өзін қорғайды. Қазір ақштың өзін қорғайды. Мексикамен ортада үлкен қорғаныс салып тастады. Қытаймен сауда соғысын жасап жатыр деген сияқты.
Яғни әркім өзінің нарығын қорғайды, Ресей өзінің нарығын қорғайды. Енді осы жерде қанша жылдың Еуразиялық экономикалық одақ болсын, ол жерде біз Ресей мен Беларусь сияқты ұтылып отырмыз. Азық-түлік тауарын басқа жағынан болсын. Біз осы жерде өзіміз өзіміз қорғау керекпіз. Және де тағы бір айта кетейін, жаңа бір көзден деген мәселе дұрыс деп бір жағынан қарасаңыз, отандық өнімді қорғаймыз дейміз, бірақ бүкіл көп деген мынау қара схемалардың бәрі сол жақта жатыр да. Сол мәселеге біз қаншалықты тазалық қоя аламыз, қаншалықты соны қорғай аламыз. Міне осы мәселеде өте өзекті деп айтқым келеді. Одан кейін тағы бір маңызды мәселе, біздің өзіміздің отандық өндірушілер қазір шырылдап жатыр. Неге? Өйткені Қытайдан өте көп арзан тауарлар келіп жатыр. Ал олардың өндірісін кім қорғайды? Кім олар мысалы қарапайым ғана крыша жасайтын өндірісі бар? Ал енді ана жақтан Қытайдан апарзан болып келіп жатыр, өндірісі тұрады. Ал енді сол жаңағы министрліктің тізіміне кіре ме? Және де ол тізімді кім жасақтайды? Және тізімді жасақтайтын министрлік ертең тағы да сыбайлас жемқорлықтың фактілерін қоймай ма деген тағы сұрақтар туындайды. Соны барып тағы да өтегеннен кейін барып сол тізімнен табыла ма, табылмай ма? Ірі компаниялар ғана кіре ма, жоқ әлде шағын және орта бизнес те өз жерге кіре ала ма? Скептикалық көзқараста тұрмыз ғой бәріміз. Тізімде мына Еуразиялық экономикалық одақтың шеңберінде ұлттық режим дейтін термин бар. Яғни біздің отандық өнім берушілермен қатар мына Ресей, Беларусьтің өнім берушілеріне біздер бірдей жағдай жасауымыз керек. Алайда үкімет өзінің қаулысымен жекелеген тауарларды, жұмыстарды, қызметтерді бұл ұлттық режимнің шеңберінен алып тастау құқығы бар. Жекелеген емес, көптеген тауарларды алып тастау отыр. Бүгінгі таңда 4000-ға жуық тауарлар ұлттық режимнің шеңберінен алып тасталды. Оның қатарында қарапайым мысал А4 форматты қағазы. Бүгінгі таңда мемлекеттік сатып алу рәсімдерінде А4 форматты қағаздарды тек қана отандық өнім берушілер ғана әкеле алады. Шетелдік өнім берушілердің әкелетін құқығы жоқ, техникалық тұрғыдан оларға тосқауыл қойылған. Сосын мындай сұрақ туындайды, жаңа ауылдық жерлерге 4000 МРП деп отыр ғой, негізі 3000 болды ғой былтыр. Ескі заң бойынша 1000 МРП қосылып, енді онда қандай мысалы тәуекелдік бар? Мен білем, мысалы бір өнім берушілер бар, олар жұмыс береді, олар қызмет көрсетеді, олар товар тасиды. Анау қандай тендер болады, бәрін қатысады. Бір сөз айтқанда бүкіл объемдық жаңағы ауылдың алып алады. Енді былай қарасаң өте күмәнді зат, иә, негізі қалай ол товарда тасиды, қызметте көрсетеді, және де ол строитель де еще жұмыста көрсетеді. Сонда осындай мәселе бойынша қандай бір шектеу вообще негізі ойлану туралы болды ма? Өйткені ол жаңағы акиматтың, мүмкін ол акиматпен жаңағы қатысы бар шығар, бірақ соның арқасында басқа жаңағы тапсырыс берушілер, өнім берушілер қатыса алмай отыр жаңағы тендерға, алмай отыр жаңағы объемді өзіне. Өйткені район өзі кішкентай ғана, район деген ол жерде басқа жаңағы бизнес тегісейтін жаңағы тендерге қатысқысы келетін адамдар бар, бірақ келеді білет ешқандай тендер оған бұйырмайтын. Сондықтан, конечно, күмәнданады, сосын үкімет ренжиді деген сияқты. Ербол мырза айтып отқан ойыңыз түсінікті. Былтыр жаңағы мемлекеттік сатып алуда 6 триллион 600 миллиард теңге айналымда. Оның бірде 6 триллионы жаңағы бір көзден сатып алу арқылы жүзеге асырылған. Білесіздер ғой енді барлығын. 25%. Иә. Демек, қыруар қаржы бәсекесі жоқ ортада оңнан солға айналып жүрді деген сөзді білдіре ме бұл? Одан бөлек мысалға онсыз да біздің мысалы бәсеке деген нәрсе бұл нарықты дамытатын түсінікті. Біз мынадан кейін бәсекелестікті керісінше аяғын байлап тұсаулап тастамаймыз ба? Мысалы әл фирмада мысалы вид деятельности деген бар ғой, өзінің коды бар. Мысалы строитель болса оны вид деятельности деп присваивается да, жаңағы немен, салық қызметімен. Мына жерде субсидия алған кезде де болды, мысалы парикмахерлер ауыл шаруашылығы субсидиясын алды, сол сияқты мәселелер. Мұнда да солай. Оның негізгі қызметі басқа, бірақ істеп жатқан қызметі оған вообще сәйкес келмейді. Сондықтан осындай жағдайда может бір сондай вид деятельностьке привязка болу керек па? Бірақ енді бірақ былай қарасаңыз бар ғой, ауылға барсаңыз да, ауданға барсаңыз да шынымен де бір жаңағы асық шұғыл қабылданатын шешімдер кезінде тендер ойнату керекпіз. Сол тендерге тіреліп қалады да барлығы. Білесіздер ғой оның барлығын. Мысалға жаңағы қар тазалауды алайық. Мектептің шатырын жаңағы жел ұшырып алып кетті, тағы да тендер ойнатып отыруымыз керек па? Қарап шағын жөндеу жұмыстары бар, оны шағын жөндеу жұмыстары бар деген сияқты. Енді қазір бұл тиімді тұстары да бар, бірақ енді бір аса бір үлкен ақша емес қой бұл жерде. 400 әрине, бірақ ауыл үшін мысалы 15 миллион деген ол үлкен ақша болуы мүмкін. Сондықтан оны басқа да өнім берушілер қатысуын негізі дұрыс болады. Тек қана біріне сондай егер анализ істейтін болса, мысалы бір жылда бір компания 100 тендер алатын болса, жаңағы тек қана бір көзден ешқандай бәсекеге қатыспай, әрине онда сіздер жақтан онда шектеу бар шығар, 100 тендер қатыса. Жоқ, енді бір көзден мысалға бір компания қайта-қайта ала жаздай жыл 12 ай
бүкіл тендерді ала беретіндей. Міндетті түрде бірінші басшының жауапкершілігі көзделеді, әлбетте. Яғни ауылдың әкімі онда енді заңды бес жетілен батпайды деп үміттенеміз енді адамдардың санасына. Енді егер бір ауылда 100 үй болатын болса, 15 миллион көп. Ауылдың әкімі, ал егер бір ауылда 10 мың, 20 мың адам тұратын болса, 15 миллион түк емес. Сондықтан енді бәрі жерге қарағанда негізінде бұның барлығы, мен айтып отырмын ғой, біздің жаңағы қойған мақсатымыз бірінші бұл заңды қарапайымдылық қылу, жеңілдету және жауапкершілікті арттыру. Осы үш қағидамен жұмыс істедік біз негізінде. Сондықтан жаңа тендерді ұйымдастыру қазір 29 күннен аспайды. Баяғыда 2.5 ай, 3 ай болатын. Үнке ол тендер болмай қалса қайтадан 2.5 ай. А қазір 29 күннен аспайды уақыты тендерді ұйымдастыруға. Үнкен ана жаңағы шағымдану мерзімі де қысқарды оның бәрі. Шығарға өңіздерші, мемлекеттік сатып алу процесінде өте көп сұрақ келіп жатыр. Мемлекеттік сатып алу процесінде тек кәсіпкерлерді ғана емес, мемлекеттік органдардың да мүддесін ескеру керек. Қазір егер конкурс тәсілімен өткізілген сатып алуларда үш өнім беруші қатысып, тек біреуінің құжаттары дұрыс болса, конкурс өтпеді деп танылады және конкурсты қайта өткізу қажет. Егер тағы да тек бір өнім берушінің құжаттары дұрыс болса, конкурс өтпеді деп танылады және мемлекеттік орган үшін үшінші рет конкурс өткізуге мәжбүр. Солайша төртінші, бесінші, алтыншы рет өткізе береді. Бұны тексеріс пиғылдағы, теріс пиғылдағы кәсіпкерлер пайдаланып, құжаты дұрыс болмаса да конкурсқа қатысса, солайша конкурсты өткізбей тастайды. Нәтижесінде мемлекеттік орган қажетті тауар не қызметті уақытында ала алмайды, солай мемлекеттік органның қызметі бұзылады. Мына хатты жіберіп отырған адам, қателеспесем, дәл осы мемлекеттік сатып алудың бүгін шүгесін бес саусағындай білетін адам сияқты. Мейрамбек мырза, өте жақсы сұрақ. Өте орынды. Сауатты көрермендерімізден сауатты сауал. Жаңа заңда осыған қатысты не бар? Енді бұл сұрақ қоюшы өте дұрыс айтып отыр. Яғни біздер көп жағдайда кәсіпкерлердің құқығын қорғап, ал мына тапсырыс берушілердің, оларда біздің азаматтарымыз, осы елдің азаматтары, олардың мүдделері көп жағдайда қаралмай жатады. Ескерілмей қалып жатады. Жалпы мемлекеттік сатып алу бұл көптеген мүдделердің тоғысқан жері. Бұл жерде көптеген қызығушылықтар бар, тараптар бар, тапсырыс берушілер бар, өнім берушілер бар, бақылаушы органдар бар. Енді барлық тараптың мүддесін қорғау өте қиынға соғып жатады. Бұл ретте енді жаңағы үш мәрте конкурс өткізілген жағдайдың алдын алу үшін бұл заңда қандай ерекшелік бар? Бұл заңда бірінші конкурста бір әлеуетті өнім беруші қатысып, оның құжаттары дұрыс болған жағдайда сол әлеуетті өнім берушімен бірден келісімшарт жасау мүмкіндігі көзделіп отыр. Яғни өтті деген сөз. Екінші рет өткізбейді ғой. Екінші рет өткізу қажеттілігі жоқ. Толықтасам болады ма? Сатып алу рәсімдерін оңтайландыруға. Үзілістің уақыты келген екен, екінші рет өткізілмейді ғой, иә деген жерден бастап үзіліске кетейік, содан кейін жалғастырамыз. Жақсы ма? Тендердің жаңа тәртібі деген тақырыпты талқылап жатырмыз қымбатты көрермен, өйткені бізде алдағы уақытта мүлдем жаңа заң жобасы мақұлданды, сенатқа жөнелтілгенін айттық, қабылданды. Екінші рет қатыспайды деп айттық қой мысалға? Өткізілмейді. Осы жерден толықтырсам ғой, ренжімесеңіздер. Мысалы, жаңағы екінші өткізілмейді, ол толығымен келсем негізі дұрыс шешім. Шыны керек, ол шешімді біраз күтті деп ойлаймын тапсырыс берушілерді. Бірақ жаңа жазды ғой, сұрақ ретінде ма? Мен сол сұрақпен келіспеймін, себебі ол айтады, тек қана кәсіпкерлердің құқығын ойлай бермей, мемлекеттік қызметкердің құқығын ойландырсай деп айтып жатыр да. Былай алатын болсақ, кез келген шартта мемлекет сатып алу, мемлекет жаңағы тапсырып берушінің құқығы жаңағы өнім берушіден 10 есе асып кетеді. Егер де өнім берушінің құқығы 5 пункттан ғана тұратын болса, ал тапсырып берушінің құқығы 50-ден асады. Сондықтан ол олай айтуға негізі тек қана кәсіпкерлерді ойлай бермей деген дұрыс емес, менің ойымша. Кешірсіз, мен сізге мысалы ақша беріп отырсам, сізге өзімнің талабымды қоятын едім, 50 емес, 60-70 талап қоюға болады. Жоқ, сыбайлас жемқорлық болмас үшін тараптар тең болу керек біріншіден. Жағдай тең болу керек. Егер де сіз бір адамды жоғары қойып, екіншісін төмен қойып қойсаңыз, әрине сыбайлас жемқорлық болады. Сондықтан сыбайлас жемқорлық болмас үшін ондай тең болу керек. Негізінде көптеген кәсіпкер азаматтар осы тендермен айналысып жатқан. Көп айтады. Расымен де біз әсіресе Самұрық Қазынамен келгенде біздің сұраныстарымыз вообще қаралмай қалады көп жағдайда. Ол өздерінің условияларын диктовать етеді де, соның төңірегінде осылай жасасаң істейміз, жасамасаң істемейміз деген мәселе келеді соңында дейді. Сондықтан мен мына жерде бір мәселе айтқым келеді. Ырықтандыру туралы айтылып жатыр қазір, либерализация экономики дейміз мысалы. Президент те қол қойды жарлыққа, бірақ та монополия бізде әлі бар нарықта.
Ол монополиямен қалай күресеміз? Бәсекелестік жоқ нарықта. Монополия қалай? Мемлекеттік монополия болса? Бәсекелестік осы болу керек. Бұл болмаса ешқандай жаңағыдай мәселелерді біз қадағалай алмаймыз. Бәрібір жаңағыдай негізгі компания ұтып алады да, толығарды сатып ала салады да, өзінің істеген жүргізе береді. Сондықтан да бұл жерде үлкен мәселе жатыр. Жаңағы 25% деп айтып отырмыз ғой, бір көзден алынады. Одан бөлек сол жерде біз екі жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, Самұрық қазынадағы 2 триллион теңге аударылып айналып жатқан. Ал енді ол қалай бағаланады, қалай қадағаланады? Антикордың өзін тісі батпай қалып отыр көбінесе Самұрық қазынаға. Сондықтан да мен экономист ретінде айтып келе, Самұрық қазынаны таратам, егер мен маған ондай мүмкіндік берсе, таратып жіберетін едім. Өйткені ол нағыз монополияны туғызып отырған жер болып отыр да. Ал енді біз қазір мемлекет ауылдық аймақты мәселен дұрыс 15 миллиондай ол ақша ол елге. Бірақ та мына жақта триллиондар айналып жатқан кезде, ал ол мәселені біз көз жұмып қойып отыра алмаймыз ғой. Бұл мәселенің бәрі қаралу керек деп ойлаймын, өзі белгілі дәрежеде. Қоғамдық бақылау да болу керек бірінші кезекте. Қоғамдық бақылау бар ғой, түсіндіңіз. Бұл жерде ең жаңағы заңның көлемінде қоғамдық бақылау, енді заң қабылданды ғой қоғамдық бақылау жөнінде. Сондықтан әсіресе құрылыс саласында бұл жерде жаңа қоғамдық бақылау енгізіледі. Ол жерде ашықтық болу керек жаңағы мердігерлер тарапынан, сондықтан ол жағдай енгізілген. Жаңағы енді сіз айтып отырсыз ғой жаңағы қоғамдық бақылау қалай жүзеге асырылады? Енді заң бойынша үш адам қосылып, мысалға осы құрылысты мемлекеттік сатып алудағы қоғамдық бақылауды айтамын. Иә, бұл жерде бар ғой, заңда жазылған ғой. Мүмкіндік қоғамдық бақылау болады деп жазылған. Иә, соны айтып отырмын ғой. Иә, сондықтан біздің азаматтарымыз қоғамдық бақылау ретінде егер мектеп салынып жатыр болса, қоғамдық бақылау туралы заңға сілтеме жасап отырсыздар ма? Жоқ, иә, қоғамдық бақылау туралы заң шықты ғой. Иә, сол заңды қолданып отырып, мына жерде мемлекеттік сатып алу заң аясында негізінде құрылыс саласында қоғамдық бақылау мүмкіншілігі бар. Қымбат спикерлер, бізде өте аз уақыт қалған екен. Негізінен мына мемлекеттік сатып алу үш секторда үш түрлі жүргізіледі. Бірінші, мемлекеттік сатып алудың өзі бар, квазимемлекеттік сатып алу бар, Самұрық қазына әл ауқаттық қорының сатып алуы бар. Бұл жерде Самұрық қазына еліміздегі ең жабық мекемелердің бірі. Жалпы әл спикер шақырудан мүмкін емес, пікір талас жүргізуден мүмкін емес, жаңағы Мақсат мырзаның ашынатындай жөні бар. Негізінен мінекей қараңыздаршы, сатып алуларды мемлекеттік және квазимемлекеттік деп бөлшек-бөлшек деп қараудың қаншалықты қажеті бар? Ешқандай дамыған мемлекеттерде дәл осындай практика жоқ, керек десеңіздер. Келісесіздер ме? Не үшін біз осы өзіміздің нарықты деп айтсақ болады ма? Біріктіру керек, иә? Қосу керек қой. Қосу керек. Ол дұрыс. Жалпы бұл ретте мен шамалы келіспеймін. Өйткені мемлекеттік сатып алу мен квазимемлекеттік сатып алу субъектілерінің мақсаттары әрқилы. Яғни мемлекеттік сатып алу субъектілері, олар мемлекеттік органдар, олар әкімшіліктер, олар мектептер. Ал квазимемлекеттік секторде өндіріс объектілері бар. Ол жерде Самұрық қазынаның жүздеген мыңдаған өндіріске, мына еліміздің өндірістік секторына әсер ететін нелер бар, мекемелер бар. Сол себепті екі сфераның екі нелері мақсаттары әртүрлі. Сол себепті бір мемлекеттің 50%-дан астам үлесі бар квазимемлекеттік секторда. Дұрыс айтасыз. Енді соның барлығын қазір бір платформаға келтірдік қой. Қазіргі таңда бір платформа болады. Иә, бір платформа келтірдік. Ал жаңағы мемлекеттік үлесі бар. Бір платформаға біріктіру туралы ұсыныс айтылды. Заңда осы платформа енгізілді. Иә, енгізілді. Механизм, процесс қалай жүргізіледі? Жұмыс. Бүгінгі таңда заңда бұл платформа туралы ережелер көзделген. Айтып берсеңіз. Бүгінгі таңда бірінші этапта бірыңғай терезе болады. Бірыңғай терезе арқылы үш порталға да өту мүмкіндігі бар. Алдағы уақытта бұл үш порталды бір порталға біріктіру бойынша жұмыс жалғасатын болады. Сонда мемлекеттік сатып алу порталы да сол жерде бола ма? Иә. Бұл өнім берушілер үшін де қолайлы. Өйткені әр порталға кіріп тіркеліп жүрудің қажеттілігі жоқ. Мына үш порталды не істейміз сонда? Үш портал бүгінгі таңда айтып отырмын ғой, бірыңғай терезе болады. Бірыңғай терезе арқылы үш порталға да өту мүмкіндігі болады. Ол терезенің аты қалай? Бірыңғай сатып алу терезе. Бірыңғай терезе болғанда, мысалға, сіз айтып отырған бірыңғай терезе дейік, бір сайт деп айтайықшы, бір сайт, бір платформа. Платформа. Бір платформаның ішінде үш есік болады. Үш есік болады. Бірақ ойын сол қалып сақталады, ойын ережесі. Бүгінгі таңда сақталады. Бұл екінші этап деп отырмыз ғой, оның барлығын. Ол квази мемлекеттік сатып алды. Қазір біз мына мемлекеттік сатып алуды неғыл ретке келтіріп отырмыз. А оны екінші қадаммен оны да қарастырамыз парламенттің қабырғасында. Ол жағына не қылмаз. И жаңасы макесін айтып кетейін. Егерде мемлекеттік үлесі бар компания 50%-ден 1% жаңағы үлесі бар компаниялар, жаңағы жекеменшік компаниялар тендерге қатысса, екі компания келіп тұрса, ана автоматтық түрде мемлекеттік үлесі бар компания ол тендерден алынып тасталады. Олар ол жерге қатыса алмайды уже.
Сондықтан тек қана жекеменшік жаңа кәсіпкерлер қатыса алады. Самұрық-қазынаның сатып алулары арқылы біздер отандық өнім берушілердің құқығын қорғап отырмыз. Өйткені Самұрық-қазына егер де мемлекеттік сатып алу шеңберінде жүзеге асырылатын болса, жоғарыда айтқан Еуразиялық экономикалық одақ туралы ұлттық режим туралы талап Самұрық-қазынаға да тиесілі болады. Сол уақытта Самұрық-қазынада міндетті түрде Ресейдің көрші Қырғыз болмаса Беларусь мемлекеттерінің өнім берушілері қатыса алатын мүмкіндік болады. Ал бүгінгі таңда Самұрық-қазынаның сатып алуларына еуразиялық экономикалық заңнамасы әсер ете алмайды. Рахмет, қымбат спикерлер. Барлықтарыңызға уақыт тауып келгендеріңізге алғыс айтамыз. Тендердің жаңа тәртібі деген тақырып талқылап отырмыз ғой. Қалай айналдырып келген кезде бұл заң нарықты қолдау мақсатында бағытталып отыр. Және мемлекетіміздің кез келген мәселесі дәл осы мемлекеттік сатып алуға байланысты. Айналдырып келген кезде соған тіреліп, тақалып тұрғаны түсінікті. Сондықтан мемлекеттік сатып алу енді өздеріңіз мына жақта эксперттер өте тиімді тұстар бар екенін ескертіп отырыңыз, бірақ бәрін уақытпен практика көрсетеді. Эфир түзігін ұстаған Ерқанат Көп жасар, көп жасайық. Сау болыңыздар.